Мен Нұрлыбай Әлия, қоғам белсендісі Әбілдаев Нұржанның келіншегімін. Күйеуім, шындықты айтамын деп, 5 ай бойы үй қамақта отыр. Оған ешқандай жұмыс істеуге рұқсат бермей жатыр. Ол ешқандай да қылмыскер емес. Сондықтан мен халықтан көмек сұрап отырмын. Қазіргі таңда оған адвокат жалдауға қаржылай көмек керек болып тұр. Саламатсыздар ма, құрметті қазақстандықтар. Менің есімім Нұранова Мөлдір. Мен Аштаев Жанмұраттың келіншегімін. Қазіргі таңда менің күйеуім және Нұржан Әбілдаев, Файзуллаев Ерланның үстінен заңсыз сот отырыстары жүріп жатыр. Олардың жазығы не? Халықтың мұң мұқтажын айтып, шындықты айтып, митингіге шыққан үшін заңсыз сотты болып жатыр. Сол сотты халықтың қолдауымен жеңіп шығуымыз керек. Сол себепті бізге қаржылай көмек керек болып жатыр адвокат жалдауға. Здравствуйте, дорогие казахстанцы! Я гражданка Казахстана, Урынтаева Гульмира, проживающая в городе Шымкенте. Наши друзья Абельдаев Нужан, Файзуллаев Ерлан, Жанмурат Аштаев сейчас нуждаются в нашей поддержке. Власти Казахстана судят их по 405 статье незаконно, якобы за экстремизм. Заблокировали их счета, посадили на домашний арест. За то, что они говорили правду, за то, что отстаивали свои права, выходили на мирные митинги. Сейчас у них проходят суды. И средства нужны для оплаты услуг адвокатов. Сбор средств производится на супругу Жанмурата Аштаева, на счет супруги Мөлдір Нұрановой. Просим вас поддержать наших современных батыров, патриотов нашей страны.